Мен қазақпын, өзбек емес, оралманмын. Ата жұртқа Хорезмнен оралғанмын. Кең байтақ Қазақстан құшағы кең, сыйдырып бәрімізді оралған соң. 2004-тің күзді күні ел қозғалды. Халила Рахман бастаған көш құралды. Ілесіп көштен қалмай біз де келдік Астраханка ауылына орын теуіп. Топырақ қала, туған жерім, тал бесігім, жүрегімде сақтаулы мәңгі есімің. Мен сені ешқашанда ұмытпаймын, өзіңменен өтті ғой жастық кезім. Айт. Мына кіріп келген жаңа жылымыз құтты болсын. Жаңа жылда жаңа табыстарға жетіңдер. Деніміз сау, дүниеміз тыныш, уақытымыз қош, сіз біз сыйластықта жылдан жылға аман есен жете бергейміз. Барлықтарың үйлерінде той мереке болсын, ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, немере сүйіп, солардың қызығына тоймай, ата әже болып жүре беріңдер. Сол. Әумин, әумин, айтқаның келсін. Кел, соғыстыршы. Болды, қоя қойшы. Болды ғой.